Жігітті қалай жылдам табуға болады? Сонымен құрбыларым, сендер менің видеоларымды бұрыннан бері қарап жатқандарыңды білемін. Сондықтан арақатынас жайлы бар қажетті ақпараттарды игердіңдер деп ойлаймын. Бірақ шешілмеген бір мәселе бар. Анау құрып кеткір жігітті қалай табуға болады? Қаншама уақыт өтті, ал сен әлі жалғызсың. Менің айтарым, бұны шыдаудың қажеті жоқ. Сол үшін мен сендердің сүйікті интернет құрбыларың Санжар Айдар осы тақырыпта видео түсіремін деп шешкен болатынмын. Саған жақсы жігітті қайдан тез тауып алуға болады екен? Менің гарантиям ретінде, егер сен осы видеода айта алатын нәрселердің барлығын істесең, онда жігіт міндетті түрде пайда болады. Ал бастамай тұрып, өзіңнің жігітіңнің бар жоғын комментарийге жазып кетсең болады. Маған өте қызық болып тұр. Сонымен, басты 8 қадамды білуге дайынсың ба? Онда кеттік. Бірінші қадам, сенің жоғалтар ешнәрсең жоқ. Мен сенің осы нәрсені толықтай түсініп, жаңа таныстықтар мен жаңа әңгімеден қорықпауыңды өтінгім келеді. Себебі көбісі бұдан қашып, жоқ деген жауаптан қорқып жатады. Бірақ қара, сенің жігітің жоқ еді. Сөйтіп, сен бір жігітпен сөйлесе кетіп, әңгімелерің жараспады делік. Ол бір жесуас болып шығыпты. Сен ешнәрсе жоғалтпадың ғой. Қорқынышты да емес. Сенің жігітің қалай жоқ болды, тура солай жоқ. Ал әңгіме жараса кетіп, ол жігіт жақсы адам болып қалса ше, сен бірінші қадамды жасауға қорқасың, және осы нәрсе сені тоқтатып жатады. Солай жақсы үміткерлер де жаңынан өте шығады. Басында қиын болса да, уақыт өте келе танысып, әңгіме бастау жеңілірек болады еді. Солай сенің сенімділігің арта беретін болады. Бұл кеңес осы видеода айтылатындардың ішіндегісінің ең бастысы. Әйтпесе сен жігітпен танысқың келмесе, оны қалай жолықтыра аласың? Видеоларым саған пайдалы болып жатқанына өте қатты қуаныштымын. Сол үшін дәл қазір лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпа. Ал біз жалғастырамыз. Екінші, өзіңе сенімді бол. Бұл кеңес алдындағысын жақсы толықтырады. Және тек таныстықта ғана емес, жалпы әңгімелескенде сенімді болуың керек. Себебі, сәлем, қалайсың? Мен сәлем, қалайсың? Өздерінің айырмашылығы жер мен көктей. Егер сен позитивті шашыратып, энергиямен демалып тұрсаң, онда қоршаған адамдар оны сезіп, саған өздері тартылатын болады. Тура солай жігіттер де сенімен өздері танысқысы келіп, саған тек қана олардың арасынан ең жақсысын таңдау ғана қалады. Әрине, бірден өзіне өзі сенімді адам бола кету қиын, бірақ мен оны аз уақытта қалай жасау керек екендігі саған көрсететін боламын. Ең алдымен ұнайтын парфюміңді сеуіп, киіміңді жаңаға ауыстырып, мейкап жасасаң болады. Бұл нәрселер саған нақты сенімділік бере алады. Тағы да мысал ретінде жаттығу залына жазылсаң да болады. Әйтпесе сенімділік өзімен өзі жоқтан пайда бола қалмайды ғой. Үшінші, танысу қосымшалары. Қазіргі таңда жай ғана далада танысу бір түрлі бір жеңіл емес сияқты байқалып жатады. Себебі сенің алдында қандай адам тұрғанын білмейсің да ғой. Онымен не туралы сөйлесетінін, оның немен қызығатынын, әңгімені қалай бастау керек екендігі және азда бір қорқынышты да сияқты болып жатады. Сол үшін қазір көпшілік жалғызбасты кісілер танысу қосымшаларын дұрыс көреді және ол өте ыңғайлы. Мен де тура солай қосымшада танысып, қазір бірнеше жыл бойы бақытты болып келе жатқан көпшілік жұрттарды білемін. Төртінші, біздің жоғалтар ешнәрсеміз жоқ екендігін түсініп, өзімізге толық сенімді болғаннан кейін не істейміз? Саған сәйкес келетін жігіттің қандай екендігін анықтап, оны қайдан табатынымызды ойлана бастаймыз. Сен тез уақытта жігітті тауып, онымен 3 күннен кейін ғана айырылысқың келмейді ғой. Сол үшін осындай жағдайға тап болып қалмас үшін үміткердің қандай қасиеттері болу керек екендігі жайлы тізім құрап баста. Мысалы, ақылды, сымбатты, спортпен айналысатын дегендей. Сөйтіп, оның немесе оған ұқсас адамның қайда жүретінін ойластыратын боламыз. Егер сен спортпен айналысатын, жаман әдеттері жоқ адамды іздесең, онда ондай адамды бір клубта немесе барда таппайсың ғой. Тура солай сен бар болғаны 15-те болып өзіңнің жігітіңді биік, сымбатты, бай, әл-ауқатты, миллиондар табатын жұлдыз деп қарастыратын болсаң, ал өз кезегінде сені анаң 9-дан кейін далаға ойнауға да шығармаса, онда бұл дұрыс емес нәрсе. Бесінші, іздеуді үлкейту. Менің тағы да беретін бір кеңесім бұл таныс адамдар ішінен жақсы жігітті есімізге түсіру.
ол сенің құрбыңның досы да болып қалуы мүмкін. Сендер кезінде көздеріңмен түйісіп, ол әлде танысуға бармаса, онда дәл қазір жақсы мүмкіндік пайда болды. Немесе бұрынғы мектептегі сыныптастар арасынан да іздеп көруге кеңес беремін. Нұсқа ретінде тағы да өз құрбыларың арасынан сымбатты, ақылды әрі жалғыз басты жігіттер жайлы сұрастырып көрсең болады. 6-шы, таныстықтан кейінгі қадам. Танысқаннан кейін жігітті толық танып білу үшін өзіңе уақыт бер. Тек бет-әлпетке қарап шешім қабылдауға болмайды. Жігіттің тағы да басқа жақсы қасиеттерінің бар жоғын анықтау керек. Ал егер ол сенің талаптарына сәйкес келмесе, онда әңгімені оның тек сымбатты болған үшін ғана жалғастыруға болмайды. Тағы да оның жаңа арақатынасқа деген дайындығын анықтап көр. Мүмкін ол басқа қызға көзін салып қойған болар. Ал мүмкін оның арақатынасы енді ғана аяқталып, бұл әлі толық есін жинамаған шығар. 7-ші, оны кездесуге шақыр. Сендерде баруға дұрыс сияқты. Бірақ сол бір жігіт мүлдем асықпай, сені ешқайда шақырмайды да. Бүкіл әлемді қарғыс атсын, маған қайтадан бір торымыз біреу түсіп қалды ма деп ашуланбаймыз. Оның орнына барлығын өз қолымызға алып, жігітті өзің шақыр. Бұл жерде нақты өзіңе сенімді түрде қадам жасау керек. Варианттар әрине көп. Бұл қарапайым кино мен кафеден басталып, ерекше есте сақталатын би мен караоке, сурет салу, кадокқа бару, немесе екеуіңе де ұнайтын іспен жалғасуы мүмкін. 8-ші, асықпа. Сендер енді ғана кездесіп жақсы сөйлесіп бастағаннан кейін бірден жұп болуға асықпа. Жігітпен ыстық суық ойынын ойнап көр. Түсінемін, ол сондай сымбатты және сен жұп болуға толық дайынсың. Бірақ жігітте өз кезегінде саған ұнауға тырысуы керек қой. Бұл арқылы біз оның сезімдерін тексеріп, жай ғана ойын ойнап жүрмеген анықтайтын боламыз. Себебі егер сен оған жайдан жай бір тегін сияқты түсіп қалатын болсаң, жігіт сенің қаншалықты құнды екеніңді түсінбей қалуы да мүмкін. Ал бұл нәрсе бізге қажет емес. Бірақ артық кетудің де қажеті жоқ. Әйтпесе бұл әрекет жігітті бізден итеруі мүмкін. Және ең бастысы, көп практика жасау керек. Сол кезде сенің қолыңнан барлығы да келетін болады. Мен саған сенемін. Ал бүгінге осы видеода айтылған кеңестер арқылы өз арманыңдағы жігітіңді тезірек кездестіруіңе тілектеспін. Бұл тақырып жайында көбірек ақпарат білгің келсе, дәл қазір менің төмендегі инстаграмыма кірсең болады. Жеке сұрағың болса, онда комментарийге жазсаң болады. Мен міндетті түрде жауап беретін боламын. Сенімен бүгін болған мен Санжар Айдар. Келесі видеоларда көріскенше.